Қосылмайға жұмыс сапармен барған мемлекет басшысы Майкөл ауылдық округіндегі Надежденко жауапкершілік теулі серіктестігінде ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілермен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаевқа облыс әкімі өңірдегі ауыл шаруашылығын дамыту шаралар жөнінде мәлімет берді. Құмар ақсақаловтың баяндауынша, биыл дихандар 5 миллион гектар алқапқа егін екен. Элиталық тұқымның үлесі мен минералды таңытқыштарды себу көлемін ұлғайту, сондай-ақ машина, трактор паркін жаңарту арқылы егін шаруашылығының өнімділігін арттыру жоспарланып отыр. Бұған қоса мемлекет басшысына өңірде мал және құс шаруашылығы салаларын дамыту туралы баяндалды. Атап айтқанда, алдағы 3 жылда 14 тауарлы сүт фермасына инвестиция тартылады. Мал шаруашылығына арналған 44 кешен және 2 ірі құс фабрикасы салынады. Аталған жобалар есебінен облыстағы сүт және ет өндіру көлемі 1,4 есе, ал құс ет өндірісі 5 есе көбейеді. Бұдан бөлек бірқатар инвестициялық жобаны жүзеге асыру нәтижесінде 3 жыл ішінде терең өңделетін өнімдердің үлесін 70%-ға дейін жеткізу міндеті қойылған. Президент Надежденко серіктестігінің егіс алқабын аралап көріп, ауыл шаруашылығы еңбеккерлерімен әңгімелесті. Мұнда Қасым Жомарт Тоқаев өнімді жұмыс істеп ауыл дамытатын шаруашылықтарға мемлекет тарапынан қолдау көрсетілетініне назар аударды.